на послуна. Карай қалап қарайсыз? А, мен ұзағы ұшын. Неге? Қазақстан ересеге қосылса? Жоқ, ұшын енді жақтамайын. Қарсыз, е? Я қарсыз. Неге? Енді өзіміз еліміз бұл, өз егеміз қосыл. Қарайсыз? Жоқ. Қарсыз ба? Қарсыз. Неге? Потому что өзіміздің мемлекетіміз, өзіміздің қазағымыз бірге болып, бір тәуелсіз қалғаннан кейін өзіміз бірге сол тәуелсіздікпен бірге жүргеніміз жөн көрем. Сіз Қазақстанның Ресейге қосылуына қарай қарайсыз? Ресейге ме? Қазақстан ба? Иә. Қайдан білейін енді бұрын күндері біз әне мен Москвамен енді бірге болғанбыз енді совет үкіметі кезінде. Енді оны үкімет біледі енді қалай шешетіндерін. Жалпы енді қарсы емеспіз енді, ал үкімет не десе сол біз солай жүре беретін адамбыз ғой. Бірақ қарсы емеспіз енді. Халық аралас жақсы болып, деніміз сау болып, аман есен болса болды. Соғыс болмаса болды ғой бәріне. Біз бала шағамыз аман есен болса болды, содан басқа бізге не керек енді? Қартайған сол балаларымыз өздерінің жағдайларыңды аман есен болсаңдар болды, көз алдымызды ойнап күліп жүрсеңдер, содан басқа артық нәрсе жоқ қой. Пайдасы ешқандай жоқ, бірақ жақында Назарбаев соған қол қояйын деп жатыр Еуразиялық одаққа қатысуға. Ну енді ол кісі совет үкіметінің адамы ғой. Орыстармен бірге тұрып үйреніпбаған арақ ішіп сол той тойлап сонысын аңсап жүргенде жасы бала кезінен украинада неде оқығаны бар ғой ол кісінің. Содан кейін соны армандап жүрген болар. Енді мен ойлаймын жастарға оның керегі жоқ. Өйткені ал енді біз қатарлылар кішкене оның орыс халқының жаман әдеттерін көріп қалады. Сіздерге тұсау болады ол. Мысалы үшін сіз бір анау дипломатиялық қызметке бірден кеде бала шағаңыз болашақта бауырларыңыз істегісі істейді. Ол егер де мысалы үшін мен сізге былай айтайын, бүгін қосып жіберсе ол сізге айтады, ертең бірге парламентім болады дейді, ертең мен бірге ақшам болады дейді. Сосын ананы айтсаң мынаны айтып, мынаны айтсаң мынаны айтып, ана Иван десең диван деп атыңызды бұрмалайды. Шетелге емес көршілерге барып келуіңіз қиын болады. Ал егер қосылсақ сіз не істейсіз? Мен ештеңе істемеймін, өйткені енді мен енді 40-тан асып кеттім. Маған бірдеңке істеп, бірдеңкеге таласу наверное кеш шығар. Енді сіздерге ол істеу керек шығар. Сіздерге ол керек шығар, жастарға ол керек шығар. Ал біз сияқтыларға ол енді сол қалыптасып үйреніп қалдық қой қара жұмыс деп. Енді бізге оның бәрібір ғой келіп кетері. Ыстық демес, суық демес. Сондықтан енді жастар кезінде 86 жылдарда да оның жастар шыққан, жастар сөзін айтқан. Өйткені олар болашақ интеллигенцияның өкілі, олар ертең қызмет істеу керек. Мысалы үшін солай ғой. Өйткені неге болды? Оның жағдай неге болды? Мысалы үшін мен ылғи да жастарға айтамын, сіз білесіз бе неге болды деймін? Өйткені азан шақырып уағыз айтпақ тұрмақ дедім, жаназа түсіретін адам болмай қалды. Көрдіңіз бе? Ол болды, ол болған. Ертең бүткіл мешіттерін қирайды, имамдар шетінен жала жауып қатыса салады. Түсінесіз бе? Иә, түсінемін. Ресейге қосылуына қарай қалайсыз? Қалай. Неге? Ол Қазақстан өзі егемендік болған дұрыс қой өзі республика одан зависит етпейді. Ал егер қосылса не істейсіз? Біз шегісте алмаймыз ғой енді. Далаға шықпайсыз ба? Қарсы болмайсыз? Боламыз. Боласыз ба? Қазақстанның Ресейге қосылуына қалай қарайсыз? Қосылуына? Иә. Білмеймін, наверное, положительно. Неге? Жақсы емес па Ресеймен қосылса? Несі жақсы? В общем, қосылу керек па? Иә, бір мемлекет болып. А, жоқ, қарсымын. Потому что Қазақстан независимая республика. А если қосылсақ не істейсіз? Білмеймін, наверное. Далаға шығасыз ба? Қазақстанның Ресейге қосылуына қалай қарайсыз? Өзім қарсымын негізі. Неге қарсыз? Өйткені Қазақстан Ресейден шыққан өзі енді 21 жыл болған соң. Тәуелсіздігін енді алған соң өзім қарсымын. А егер тағы кірсе сіз не істейсіз? Енді бастапқыда бірінші жоғарыдағылар істеп алсын. Ол бізге көшкен кезде оны көре жатырмыз. Далаға шықпайсыз ба? Бірақ жақында Назарбаев қол қояйын деп жатыр ғой, Қазақстанның Ресеймен бір мемлекет болады. Я ол жағын білмедім. Енді бір жағына жақсы да шығар, өйткені Ресей халқы ұлы халық, одан үйренетін заттар өте көп. Сондықтан енді ойлаймын, мүмкін ол жақсылыққа да шығар. Достық әрқашанда достық.
біріксек бәрін жеңеміз ғой. Тәуелсіздік алғаннан кейін сіз қайта қосылуына қарсысыз, иә? А егер қосылсақ, сіз не істейсіз? Далаға шығасыз ба? Енді халық қалай қарайды? Көтерілесіз бе өзіңіз? Халық көтерілсе көтерілмейді. Бірақ сіз де халықтың жақсысыз ғой. Көтерілесіз, иә? Қазақстанның Ресейге қосылуына қарайсыз. Ресейге конечно, біз өзімізде бәрі бар. Бірақ мына жерде все есть. Қосылсақ, сіз не істейсіз? Далаға шығасыз ба? Көтерілесіз бе? Біз өзімізде Қазақстанның өзі байлық не ғой, ел ғой. Біз негізінде өзіміз сана сайтында өзімізде өмір сүруге болады да. Ресейсіз, иә? Конечно, Қазақстанға қиын. Қазақстанға қосылу. Рахмет.